Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда мен Жамбыл Зейнолла. Президент жолдауындағы барлық бағытты жүзеге асыру үшін 7-ші қыркүйекке дейін жалпыұлттық жоспар әзірленіп, мемлекет басшысына бекітуге енгізіледі. Аталған жоспар экономиканың тұрақтылығы мен бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етеді. Азаматтардың әл-ауқатын жақсартып, денсаулық сақтау жүйесі мен білім беру сапасының тиімділігін арттырады. Және аймақтық саясатты жетілдіреді. Мұны мемлекет басшысының қабылдауында болған премьер-министр айтты. Асқар Мамин елдегі санитарлық эпидемиологиялық ахуалдың жақсарып келе жатқанын мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы екі аптаның ішінде вирустың таралу индексі бірден асқан жоқ. Бүгінгі көрсеткіш 0,187 болып тұр. Жұқпалы аурулар және жан сақтау бөлімдеріндегі науқастар саны 40%-ке азайған. Қазір 6 миллион 700 мың адам вакцинаның бірінші компонентін қабылдаса, 5,5 миллион азамат екпені толық алған. Кездесу соңында президент премьер-министрге жолдауды толық жүзеге асыруға бағытталған бірқатар нақты тапсырма берді. Мемлекет басшысы еліміздегі әлеуметтік экономикалық жағдайды түбегейлі жақсарту үшін үкімет пен аймақ әкімдерінің үйлесімді әрі тиімді жұмысы аса маңызды екенін атап өтті. Еліміздің қорғаныс министрлігі жүк тасымалдайтын екі Airbus A400M әскери көлік ұшағын сатып алу туралы келісімшартқа қол қойды. Алғашқы әуе кемесін 2024 жылы жеткізу көзделген. Ұшақ әскери, азаматтық, гуманитарлық миссияларда қолданылады және төтенше жағдайларда жедел әрекет етуде де тиімді. Бұл жайында премьер-министр мен Airbus басшылығы арасында кездесуде айтылды. Бұдан бөлек Асқар Мамин мен Airbus концернінің вице-президенті Альберто Гутьеррес елде әскери және азаматтық әуе кемелеріне қызмет көрсететін және жөндейтін орталық құру жобасын пысықтады. Елімізде онлайн халық санағына өткен тәуліктен бері 32 мыңнан астам адам қатысты. Науқан бірінші қыркүйекте басталды, енді қазан айының 15-іне дейін жалғасады. Бұған жауапты мамандар онлайн санаға аяқталған соң дәстүрлі форматқа көшеді, яғни үйді аралайды. sanakh.gov.kz электронды жүйесіндегі сауалнамада 50-ге тарта сұрақ бар, олардың ішінде туған жері, отбасылық жағдайы, мекенжай, тұрып жатқан баспананың аумағы сынды деректер сұралады. Жалпы сауалнама халықаралық тәжірибеге сай әзірленген. Биыл Қазақстаннан бөлек әлемнің 61 мемлекетінде халық санағы өтеді, солардың басым бөлігі шараны онлайн түрде жүргізеді. Санақ парақтары бұл кеше ғана әзірленген сауалдар емес. Бұл сауалдарды sanakh.gov.kz сайты мысалы өткен жылдан бері мысалы қол жетімді болып десек, оның ішіне барлық актуалды мәліметтер енгізілген. Оның ішіне санақ парақтары да бар. Санақ парақтары сол кезде қол жетімді болған, кез келген азамат сол санақ басталмай тұрып, сол санақ парақтарын жүктей отырып, сол сұрақтармен танысуына мүмкіндігі болды. Және бұл сауалдардың барлық біздің мемлекеттік мүдделі мемлекеттік органдармен келісілген. Сонымен қатар бұл сауалдарды тек қана біздің мемлекеттік органдар емес, сонымен қатар халықаралық ұйымдар да ұсыныс енгізеді, осындай сауалдарды қарастырған жөн болады дегендей. Шығыс Қазақстанда 300 мың тұрғын медициналық сақтандыруға ілікпей қалды. Осылайша өнеркәсіпті өлкенің 1/3 бөлігі кәсіби көмек игілігінен қағылып отыр. Ал аймақтағы зауыттар мен фабрикаларда еңбекті қорғау талаптарын бұзу жағдайлары жиі тіркеледі. Тек биыл мұндай 7 мың дерек анықталды. Яғни жұмыс орнында түрлі жарақат алып көмекке мұқтаж болғандар жетерлік деген сөз. Алайда олар бірнеше тегін медициналық қызметтерден құр қалады. Жұмысшылардың сақтандырусыз қалуы жұмыс берушілердің қаржылық салғырттығынан туындап отыр, дейді мамандар. Мәселен, облыста 3700 кәсіпорын әлеуметтік төлемді уақытылы аудармаған, берешек сома 22 миллион теңгеден асып жығылды. Кәсіпкерлер қоластындағы қызметкері еңбек демалысына кеткен кезде әлеуметтік медициналық сақтандыру жарнасын кешіктіріп отырған. Потом еңбек демалысы кезінде бұл төлемді жасауда жүйесіздік байқалып отыр. Салдарынан жұмысшылар тек медициналық мекемеге жүгінген кезде ғана сақтандыру жоқ екенін біліп сан соғады. Дегенмен біз енді өз тарапымыздан қажетті көмек көрсетіп, уақытша сақтандыру мәртебесін берудеміз. Әрі қарай емделуші мәселені өзінің есеп бөлімімен шешуі керек. Алматы түрлі патологиясы бар шала туған нәрестелердің саны өсті. Соңғы 6 айда мегаполисте салмағы өте төмен 2500 шақалақ дүниеге келген.
Ерекше күтімді қажет ететін мұндай сәбилер үшін қалада екі катамнез бөлмесі жұмыс істеп тұр. Тағы бірі жуырда ашылды. Онда неонатолог мамандар балалардың қалыпты өсуі мен дамуына кедергі келтіретін түрлі аурулар демдейді. Жаңа туған нәрестелерді қабылдау кезінде мұнда бірден бірнеше маман кеңес береді. Невропатолог, гематолог, педиатр дәрігерлер сәбиді жан-жақты қарайды. Айта кетейік, катамнез кабинеттерінде балаға 3 жасқа дейін кешенді емдік сауықтыру шаралары жүргізіледі. Білікті неонатолог маманға қаралу үшін жергілікті емханада емханадан жолдама болса жеткілікті. Это реабилитация. Катамнез. Катамнез бұл шала туған балаларды оңалту, бағып күту, бақылау. Мақсатымыз мерзімінен ерте туған балалардың қалыпты даму жетілуіне бағдар беру, яғни өмір сапасын жақсарту. Оларға тек дәр-дәрмектің көмегімен емес, ерекше күтімнің, қосымша шаралардың көмегімен дамуына мүмкіндік жасау. Бұған массаж, суда жүзу, жарықпен емдеу, ароматерапия жатады. Елімізде балалар арасында COVID жұқтыру дерегі 5 есе көбейді. Вирустың мутацияға ұшыраған түрлерінен келер қауіп те артты. Инфекциялық дәрігер Динагүл Байжева осылай дейді. Әсіресе дельта штамы балаларға тез жұғатын көрінеді. Еске салайық, бүгінгі дейін республика бойынша 55 мыңнан астам бала ауырған. Коронавирус жұқтырған балалардың 85% ауруды жеңіл түрде өткізеді. Маманның айтуынша, бұл індет тек онкологиялық дертке шалдыққан және иммун тапшылығы бар балаларда ауырлауы болады. Біріншіден, бала ауырса, ата-ана қорқыныш сезімге тап болмау керек. Коронавирусты жеңіл түрде ауырғанның өзінде 4 аптадан кейін мультисистемді воспалительный синдром дейміз, не болмаса COVID ұқсас ауру дейміз, сонда бір ауыр түрде баланың иммунологиялық жүйесімен байланысты бір аурудың ауыр түрде өтінетін ағымы бар. Соны есімізде болу керек. Ақтауда жұмысшыларды тасымалдаған кемеге шабуыл жасалды. Қаскөйлер су көлігінде болған мұнайшыларды кепілге алып, қондырғыны басып алды. Төтенше оқиға орнына шұғыл жеткен арнайы жасақ ланкестердің көзін жойып адамдарды босатты. Екі кезеңнен тұратын Каспи антитеррор 2021 бірлескен оқу-жаттығу осылайша сәтті аяқталды. Бірлескен оқу-жаттығулар Армения, Беларусь, Қырғызстан, Молдова, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан және қазақстандық жауынгерлердің қатысуымен өтіп келеді. Бұл жолы бағдарламаға сәйкес кемедегі 10 адамды 6 лаңкес кепілге алды. Сондай-ақ қарулы топ жүзбелі бұрғылау қондырғысына шабуыл жасады. Жүрдек катерден теңізге түскен сүңгуірлер дыбысыз жетіп кемедегі қаскөйлердің көзін жой. Су көлігіне кіріп кепілдегі адамдарды босаттым. Осы мезетте жүзбелі бұрғылау қондырғысының төбесіне тікұшақтан арнайы жасақ арқанмен түсті. Атыс кезінде бас сау болып теңізге секірген бір адамның өмірін қайықтағы құтқарушылар сақтап қалды. Жүзбелі қондырғы ланкестердің қолында болған сәтте су бетіне төгілген мұнай арнайы құрал көмегімен жиналып алынды. 8 елдің құзыретті органдарына қарайтын арнайы жасақтар бірлескен оқу-жаттығудың келесі кезеңі Ақтау айлағында өтті. Бұрғылау қондырғысымен кемедегі адамдарды босатып, ланкестердің көзін жоюға штаб шешімімен Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Ұлттық ұлан ішкі істер министрлігі, Қорғаныс министрлігінің сондай-ақ Ресей Федерациясының арнайы операциялар күштері тартылды. ТМД-ға қатысушы мемлекеттердің терроризмге қарсы орталық басшылығы барлық жұмылдырылған бөлімшелердің іс-қимылына оң баға берді. Оқу-жаттығу қорытындысы деуге де болады. Жалпы бұл шара осы тамыздан бері жалғасып келеді. Қазақстан аумағында осымен 4-ші рет өтіп жатыр. Шара соңында арнайы мақсаттағы жасақтар қолданатын қару-жарақ көрмесі өтіп, бірлескен оқу-жаттығуда үздік танылған жауынгерлер марапатталды. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау. Іле Алатауында селден қорғау жұмыстары аяқталып келеді. Таудағы көлдер мен мұздықтарда көктем мен жаз мезгілінде сел қаупі жоғары болатыны белгілі.
Ал күзге салым оның беті қайтады. Мұздың еруі де біртіндеп байы олайды. Дегенмен кейбір су қоймаларының деңгейін төмендету жұмыстары күн әбден суытқанша жалғасады. Біздің түсірілім топ осындай көлдердің біріне барып қайтты. Нөмірі бірінші Мариналық көлі теңіз деңгейінен 3700 метр биіктікте орналасқан. Күзенді басталғанымен мұнда қазірдің өзінде суық. Кейбір жерге қар түсіп үлгеріпті. Қазан айының басында көлген мұз қата бастайды. Тек содан кейін ғана келесі көктемге дейін сел қаупының беті қайтты деп сеніммен айта аламыз, дейді қасерден қорғау мекемесінің мамандары. Таудағы көлдердің ерекшелігі сол, жаз мезгілінде көлемі артып кетеді. Сондықтан бұл табиғи су қоймаларының деңгейін үнемі азайтып отыру керек. Бұл көлдің жалпы объемы 750 мың болған текше метр. Бүгінгі таңда мына деңгейін төмендету жұмыстары ұйымдастырылды. Осы июль айынан бастап бүгінгі күнге дейін. Бүгінгі күні 100 мың текше метр су деңгейі сифон арқылы деңгейі төменге түсірілді. Түрген көлінің деңгейін төмендету бойынша жұмыстар осымен 6-шы маусым қатарынан жүргізіліп келеді. Осы уақыт ішінде шамамен 5 метрге дейін төмен түскен. Батиметриялық зерттеулердің нәтижесі бойынша оның ең терең тұсы 20 метрден асады. Оны түсіру сифондық жүйенің көмегімен жүзеге асады. Бұл қарапайым тәсіл болғанымен өте тиімді. Су атмосфералық қысым арқылы диаметрі 300 мм пластикалық құбырлар арқылы ағады. Дегенмен көлдің табаны өте тығыз топырақтан тұрады. Ал сифон қалыпты жұмыс істеу үшін оны үнемі қопсытып отыру керек. Ал мұндай биіктікте ол тек жарылыс арқылы жасалады. Ол жерге ұзындығы 250 метр болатын 3 сифон қосылды. Бүгін жару жұмыстарын жүргіздік. Оған шамамен 1 тонна болатын жарылғыш зат жұмсалды. Бұдан кейін арнасы тазартылып, сифон құбырына қайта қосылады. Мұндай жару жұмыстары өте қауіпті. Ең бастысы, мариналық көлдер мен мұздықтардың құрылымы бұзылмауы тиіс. Оны осы мақсатқа қолданатын арнайы жарылғыш затпен ғана жарады. Одан кейін батиметриялық түсірілім жасалып, көл табаны өлшенеді. Мамандардың айтуынша, мұндағы жұмыстар әлі 2 аптаға дейін жалғасады. Жалпы биыл Іле алатауындағы 15 көлге селдің алдын алу шаралары жүргізілді. Ал мұндай жұмыстар келесі жылы 17 көлге жасалады. Қырғыш Қайпекова, Григорий Беденко, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар 24, Алматы облысынан. Өскеменді сумен қамтитын коммуналдық мекеме тұтынушыларға жалпы 3 миллиард теңгеден астам қаражат қайтаруы мүмкін. Кәсіпорынның соңғы 5 жылдағы қарлығы есебін тексерген монополияға қарсы қызмет мамандары осында тұжырымға келді. Табиғи монополияларды реттеу комитеті департамент өкілдерінің сөзінше, Өскемен су арнасы мекемесі су құбырларын жөндеуге кеткен негізсіз шығынды тарифке қосып отырған. Дегенмен екінші тарап бұндай шешіммен келіспейді. Олар әкімдік бекіткен инвестициялық жобаларда тарифтік смета мен шығын мөлшері анық көрсетілген дейді. Сонымен қатар облыс орталығында соңғы 3 жылда тариф 2 рет төмендетіліпті. Өскемен водоканал инвестициялық бағдарламаларды орындауға міндетті, бірақ соңғы 5 жылғы көрсеткіштерден кемшілік табылып отыр. Сондықтан мекеме бұрынғы жылдардағы негізсіз тариф өсімін алдағы уақытта тарифті төмендету арқылы қайтаруы тиіс. Біз аталған департаменттің бұндай шешіммен келіспейміз, сондықтан өз ұстанымымызды заң жүзінде қорғауға ниеттіміз. Шымкент қаласының тұрғындары электр энергиясының тапшылығын сезініп отыр. Жауапты мекеме өкілдері бұл жағдайды Шардара су қоймасындағы су деңгейінің күрт төмендеуімен түсіндіреді. Соның салдарынан су электр станциясы қуат көзін өндіруді қысқартқан. Мемлекет басшысы өз жолдауында алдағы 10 жылда ел бойынша электр энергиясының тапшылығы болуы мүмкін екенін болжады. Сондықтан президент қауіпсіз және экологиялық таза атом энергиясын дамыту мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Шахардағы Тұран ықшамауданда жарық жиі сөнеді. Қуандық Мейірбектің айтуынша кейде бірнеше күн бойы жанбай қоятын тағы бар. Электр энергиясының тапшылығын әбден көрген тұрғындар қала басшылығына бірнеше мәрте шағымданыпты. Бірақ нәтиже жоқ дейді. Жиі өшеді, түнде өшіп қалады, кейде күндіз өшіп қалып, жарым күндей болмайды. Мен пенсионермін, бірақ өмір сүруге кері әсерін тигізіп жатыр ғой. Тариф жоғары өте, частный болғаннан кейін. Мысалға мен газ жоқ болғаннан кейін электробетке жағамыз. Өткен айда 20 мың төледім. Тұран Шымкент қаласындағы электр қуатының тапшылығын сезіп отырған жалғыз аудан емес. Кеңес заманнан бері келе жатқан қалада қосалқы стансаның да әбден тозығы жеткен. Күн сайын қалаға сағатына 200 мегаватт электр энергиясы қажет. Алайда мамандар қуат көзінің тапшылығына байланысты соның 80 мегаватты жетпейтінін айтады. Данный момент
Қазіргі уақытта электр энергиясының тапшылығы бар. Өткені Шардара су электр станциясында су жоқ. Сондықтан олар тәулігіне 10 мегаватт қана қуат өндіреді. Әйтпесе, ондағы су электр станциясы сағатына 120 мегаватт жарық өндіруге қауқарлы. Судың жоқтығы бәрімізге кедергісін тигізіп отыр. Мамандар оңтүстік өңірде электр қуатының тапшылығы бұрында болғанын айтады. Солтүстік оңтүстік электр тасымалдау желісінің өткізу қабілеті қажеттілікті толық өтей алмаған. Сондықтан мегаполисте заманауи қосалқы станциялар бой түзеді. Бірақ оны қарапайым халық 8 жыл күтті. Жарыққа деген тәуелділіктен арылу үшін жергілікті жылу электр орталығы 2025 жылға дейін бу-газ қондырғысын іске қосуы керек. Ал Түркістан облысында қуаты 1000 мегаватт болатын турбогаз зауыты салынады. Сонымен қатар президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында қауіпсіз әрі экологиялық таза атом энергиясын дамыту мүмкіндігін зерделеуді тапсырды. Жандос Жұмабек, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Батыс Қазақстан облысында мал ұрлығымен айналысқан топ қолға түсті. Олар 11 адамға 3 миллион теңгеден астам қаражат көлемінде залал келтірген. Жергілікті полицияның мәліметінше, Теректі ауданының 17, 18 және 22 жастағы тұрғындары осы жылдың мамыр айынан бері өзара келісіп, бөтеннің малын ұрлығымен айналысыпты. Күдіктілердің 11 қылмысқа қатысы бар анықталып отыр. Қазіргі таңда 188-де бірінші бап бойынша қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция департаменті азаматтарды өздерінің малын қараусыз қалдырмауды сұрайды. Бұл жерде олар жеңіл олжа болуы мүмкін. Еліміздің шығыс шекарасына жақын орналасқан Оранқай ауылы қаңырап барады. Тұрмыс тіршілігі төмендей бастаған отбасылар табиғат әсем Марқа көл жағалауынан кетуге мәжбүр. Жаз айларында қорық аумағына келетін туристерді де көп кездестірмейсіз. Шығыс Қазақстан облысында Бабалар ізімен экспедициясы құрамында жүрген тілшіміз мәселен мән жайын анықтап көрді. Бір қарағанда жер жәннаты дерсіз. Өйткені мұнда тау да бар, тас та бар, тал да бар, көгал да бар. Өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, ту сыртында тұрған 1400 метр биіктікте орналасқан көпшілік туристтің арманы ерке Марқа көл, бірақ өкінішке қарай Оранқай ауылында жергілікті тұрғындар саны жыл өткен сайын азайып жатыр. Оны біз бос қаңырап қалған ескі үйлерге қарабақ айталамыз. Себеп екі ғана. Инфрақұрылым мен сол баяғы жыр болған жол жоқ. Ал бұл ішкі экотуризмнің дамуына кедергі келтіретіні сөзсіз. Жергілікті тұрғындардың сөзіне сенсек, ауылда небәрі 100-ге тарта үй қалыпты. Бірақ оның жартысына жуығында адам тұрмайды. Кейбір көшелерінде тірі жан жоқ. Есесіне үйін сатып жатқандар көп. Аулада ойын баласын көрмейсіз. Өйткені мұнда балабақша түгілі, мектеп жоқ. Бұрынғысын абатты жағдайына байланысты биыл сүріп тастаған. Жаңасы қашан салынатыны белгісіз дейді ауыл тұрғыны Сағынбек Дөкеев. Жегілмесіндер жүр алмайды. Тау тас, тас бәрі, жолдың бәрі тас. Одан кейін міне шұқол мәселесі міне. Шұқол жауып тастады, мини-центр деген бар, соған апарды, бірақ нығап тастады. Балалар қай жерде оқытатынымызды білмей жатырмыз. Жаңасын былтырдан бері салып береміз деп келе жатырмын. Әлі жоқ міне, жоқ. Азынаулық малы барлар ғана қалған мұнда. Кейбірі баспанасын қыдырып келген туристерге жалға береді. Мәселенің жай жапсарын Күршім ауданының әкімінен білдік. Мектеп бойынша қазір типовой проект жасалып жатыр. Жасалады 100 орынға. Мектеп енді жаңағы проектісі, типовой проектісі бітсе, биылғы жылы келесі жылы салынады, нақты салынады келесі жылы. Бұрынғы Теректі ауылы, содан Марқакөл ауылынан Ақжол ауылының ортасы кем дегенде 1 миллиард ақша керек. Ол 32 шақырым. Ақжайлау мен Оранқай аралығы 36 шақырым. Жол талғамайтын көлікпен өтудің өзі 1000. Ал бұл елді мекеннің таулы аймақта орналасқан ескерсек, әр бұрылысы қауіпті. Әкімнің айтуынша, оны жөндеуге тағы шамамен 1 миллиард теңге қаражат қажет. Жоба карантинге байланысты тұралап қалған. Жергілікті бюджеттен қаражат бөлінген кезде ғана мәселе қолға алынады. Жалпы халық арасында Оранқайка атауының шығу тарихына қатысты әр түрлі пікір айтылады. Бірақ өкінішке қарай көпшілік қалмақ тілінен алынған дейді. Жиғангез Сапар Ысқақовтың айтуынша бұл әсте қате ұғым. Оранқай деген сөз қайдан шықты деп тексере келген уақытында біз тарихтан білетініміз бірінші Рашид ад-Дин мынау арабтың ғалымы соның жазып кеткені бар. Оранқайды ол жергілікті тайпаларға жатқызады. Олар
көбіне Туба республикасында тұрады. Олар түрік тілдес халықтар. Бұрада тұрған тайпалар, олар да түрік тілдес тайпалар. Сонымен есептеген уақытында бұл арада біздің бабаларымыз тұрған. Бабалар ізімен экспедициясы ендігі сапарын Алматы облысында жалғастырады. Мейірлан Алтынбек, Қуаныш Қожабеков, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Елде бұқаралық спортты дамытудың жаңа стратегиясы әзірленеді. Мұны орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәжілісінде Қазақстан спортын трансформациялау жобасының жетекшісі айтты. Қамбар Омаров трансформация бойынша жобалық кеңсе спортты түрлендіруге жауапты деді. Сонымен қатар кеңсе ұлттық олимпиада комитетімен, ұлттық паралимпиада комитетімен, федерациялармен өзара байланыста болады. Мұнымен қоса жобалар топтамасы құрылып, басқару жүйесі жетілдіріледі. Трансформация бойынша топ 7 стратегиялық бағытты белгілеген. Біріншісі балалар спортын дамыту. Екінші басқару жүйесінің трансформациясы болса, үшіншісі кадрлық саясатты жетілдіру. Ал төртінші бағыт заңнамалық реттеу. Бесіншісі спортшыларды медициналық биологиялық тұрғыда қамтамасыз ету. Ал спорттық инфрақұрылымды дамыту алтыншы басымдық. Соңғысы халықаралық ынтымақтастық, осының әрбіріне жол картасы әзірленеді. Бішкекте Қазақстан және Қырғызстан халқы ассамблеяларының жастары бас қосты. Биыл жазда осы екі ұйымның басшылары ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойған. Алайда пандемияға байланысты кездесу онлайн форматта өткен. Бұл жолы кездесуге мүмкіндік алған қос елдің жастары түрлі сала бойынша әріптестік орнатуға келісті. Кездесу барысында екі елдің өкілдері өзара ынтымақтастықты дамыту жолдарын талқыға салды. Қай бағытта бір-біріне пайда келуі мүмкін деген сауалдар қойылды. Қырғыз тарабын Қазақстандағы жоғары білім оқу орындарымен онда қалай оқуға болатыны аса қызықтырды. Қазіргі тұста қоғамымыздың бәсекелестік қабілеті азаматтарының сауаттылығына байланысты болып тұр. Бүгінде орта мен жоғары білім берудің сапасын арттыру керек. Бұл туралы президентіміз айтты. Жоғары білім беру саласында бәсекелес орта құруға септігін тигізетін заң жүйесін құру мен тиісті шешімдер қабылдау бойынша үкімет пен парламентке нақты тапсырмалар берілді. Ал Ош қаласында Түркі кеңесіне мүше елдер жастарының үшінші форумы өтті. Оған Қазақстан, Түркия, Өзбекстан, Әзербайжан мен Қырғызстан делегациялары қатысты. Жас буынның көшбасшылары түркі тілдес халықтардың рухани мұрасын сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Басқосуға қатысушылар Қазақстан президентінің жастар әлеуетін дамытуға жағдай жасау жөніндегі бастамасына ерекше қызығушылық танытты. Были обсуждены вопросы. Әлеуметтік ақпараттық білім беру мен волонтерлік салаларда ынтымақтасу сауалдары талқыланды. Түрлі мәселелер қозғалып, онлайн конференция өткізуді ұйғардық. Бұл іс-шара аясында жүзеге асырылатын нақты жобаларды белгілейміз. Қос елдің жастар ұйымдарының басшылары жиі кездесуге келісті. Бұған пандемияда кедергі келтіре алмас. Өйткені енді мыңдаған шақырым қашықтықта бірлескен жобаларды талқылауға мүмкіндік бар. Қырғыз тарабы қозғаған ұсыныстардың бірі білім жәрменкесін ұйымдастыру болған. Осылайша Қазақстанда жоғары білім алу мүмкіндіктерінен хабардар болмақ. Жұлдыз Атагелдиева, Бахыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Әзірге осы, дені ойтыңдағандарыңызға рахмет.